10 адамның ішінде 8-і инфекцияны жұқтыруы мүмкін. Бізде 9,7 миллиард ақша бөлінген болатын. Жатыр мойны обырынан күніне 2 әйел қайтыс болады деді. 30%-ына жуық қыздарымыз 15 жаста жыныстық қатынасқа түседі. 9 түріне қарсы вакцинаны сатып алмай, неге біз 4 түріне қарсын сатып алып отырмыз? Бұл тек қана қыз-келіншектердің ауруы деп ойлайды. 3-4 дәреже анықталған жағдайда әрі қарай жалпы қанша уақыт өмір сүреді? Біз асығыстық жасаған жоқпыз. Біз 15 жылдай қалып қойдық. Армысыз құрметті көрермен, бұл Халық үні YouTube арнасы. Елімізде қыркүйектен бастап оқушы қыздарға адам папилломасы вирусына қарсы вакцина салу басталды. Айта кету керек, бұл мәжбүрлі вакцина емес, міндетті түрде ата-ананың рұқсаты қажет. Алайда ата-аналар тарапынан, халық тарапынан көптеген сұрақ туындап жатыр. Бұл вакцина қандай вакцина, қайдан шықты, неден қорғайды деген сұрақтардан бөлек, осы 11-13 жас аралығындағы қыздар неге олай таңдалды дегенде сұрақ бар. Осы мәселенің ақ-қарасын ашу үшін және кеңірек ақпарат беру үшін студиямызға сала мамандарын шақырып отырмыз. Таныстыра өтсек, Денсаулық сақтау министрлігі санитариялық эпидемиологиялық бақылау комитетінің бас сарапшысы Мәдина Орыспаева ханым, қош келдіңіз. Және акушер-гинеколог Жанерке Ажетова ханым. Қош келдіңіздер. Алдын ала айтып өтсек, көрерменге түсінікті болу үшін бұл ешқандай да вакцинаға үндеу, шақыру емес, тек қана ақпараттандыру. Осыны бір көрерменге айтып өтсек дейміз. Біз қозғағалы жатқан мәселе адам папилломасы вирусы. Бірақ ол мәселеге келместен бұрын әуелі осы бала дүниеге келгеннен бастап қандай вакцина салынады? Сол бойынша айтып өтсек. Бала дүниеге келді. Қанша уақытта алғашқы вакцина салына бастайды? Барлықтарыңызға сәлеметсіздер ме? Бізде негізі Қазақстан Республикасында ұлттық егу күнтізбесі бар. Ол күнтізбенің ішінде бізде 21 инфекцияға қарсы вакцинациялау қарастырылған. Оның ішінде бізде 13-і ол бізде балаларға салынатын вакцинация болып саналады. Ол бізде қызамыққа қарсы, қызылшаға қарсы, қазіргі көкжөтелге қарсы вакцинациялау, туберкулезге қарсы, вирустық гепатиттерге қарсы вакциналар және де басқа да вакциналардың түрлері бар. Бізде ол вакцинациялау туылған кезден бастап салынады. Оның ішінде мысалға туылған кезде туберкулезге қарсы бізде перзентханаларда салынады. Мысалға 0-4 күндерінде вирустық гепатит Б-ға қарсы да салынады сондай вакцинациялар. Және де мектеп кезінде салынатын вакцинациялар бар бізде. Сол. Енді біз таңдалып отырған қазір 11 жас пен 13 жастың аралығындағы. Енді ата-аналар тарапынан, халық тарапынан да сұрақ туындап жатыр. Неге 11 жас? Неге 12 емес, неге 10 емес, неге 14 емес? Ол жайында айта кетсек, бізде дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұсынымына сәйкес осы жас тобы таңдау жөніндегі техникалық комиссия бар. Соның шешіміне де сәйкес бұл жаста бізде иммунитеттің жоғары иммунитет қалыптасады. Яғни келешекте ауруға деген, осы жаста қабылдаса ауруға деген иммунитет жоғары болады. Сондықтан да осы жасты таңдадық. Сонымен қатар бізде неге кіші жас деп айтып жатсыз ғой, ол 9 жасқа дейін бізде вакцинация негізі инструкциясы бойынша салынбайды. Ол қалай? Вакцинаға бізде инструкция болады, сол жерде инструкцияға сәйкес жас топтары бар. Соның ішінде 9 жасқа дейін бізде ондай зерттеулер жүргізілмегендіктен сол жас тобында салынбайды. Ал бізде жоспарлы түрде біздің республикамызда 11 жаста қыздарға салынады. Сонымен қатар толықтыра вакцинациялау деген бар бізде. Сол 12-13 жаста қыздарға жүргізілетін болады. Және де 14 жастан жоғары неге салынбайды десеңіз, ол жерде график вакцинации бөлек. Бізде 11-13 жаста қыздар арасында біз 2 рет салсақ, 6 ай аралықпен 14 жастан бастап бізде 3 рет вакцинациялау керек болады. Ал оған біз дайын емеспіз ба? Жоқ, бізде дайын емес, біз, бірақ бізде жоспарланған кезде 2 қайтара вакцинациялау схемасы таңдалған. Бекітілген. Жанерке ханым, мынандай сұрақ. Жаңа біз айтып жатырмыз ғой, 9 жас, 11 жаста осындай бекітілген деп. Жалпы гинеколог маман ретінде пікіріңізді білсек, қыздар қанша жасында физиологиялық жағынан дайын болады?
Енді қыздар негізінен жас өспірім қыз балалар дейміз, 11 мен 13 аралығындағы аталып өткен қыз балаларымыз бұл инфекцияға бейімді болып келеді. Бұл тек қана жыныстық жолмен берілмейтін инфекция ғой, соны дұрыс түсіну керек. Бұл тұрмыстық жолмен да беріледі, қолмен да беріледі. Көбінесе бұл вирус, адам папиллома вирусы, ылғалды жерде жақсы дамиды. Осы қыздарымыз, кішкентай қыздарымыз бассейндерге барады, көбінесе енді ылғалды мойша дейміз, сондай қолдар жумайды. Сондықтан да осы инфекцияға мынау физиологиялық тұрғыдан бейімділігі жоғары инфекцияны алуға міндетті түрде осы вакцинаны алғаннан кейін бұлардың иммунитеті жаңа айтып өткенде жақсы болғандықтан бұл 10 жылға дейін өте жақсы қалыптасады. Бұл жасты алып отырғанымыз жалпы мынау адам папиллома вирусымен 10 адамның ішінде 8-і инфекцияны жұқтыруы мүмкін. Бірақ та оның барлығы ауру болмайды. Оның ішінде ауруға ұшығатындары бір-екеуі. Сондықтан да бұл негізінен 25 жасқа дейінгі қыз балалардың, ұл балалардың ішінде өте жиі кездесетін инфекция болып табылады, вирус болып табылады. Сондықтан да бұны 25 жасқа дейін осы иммунитеті болу үшін, жұқтырмау үшін белгілеп таңдалып отырған 11-13 жас аралығы өте дұрыс. Медицина тұрғысынан, биологиялық, физиологиялық тұрғыдан өте дұрыс болып табылады. Одан басқа да біз енді көптеген елдердің тәжірибесіне сүйендік. Көптеген елдер, дамыған елдер де осы жасты алып отыр, осы жаста егіп 15 жылдан астам тәжірибесі бар. Бұл инфекциямен, бұл жатыр мойның обырымен уже әбден күресіп, жеңді деуге де болады. Сондықтан да біз осы елдерге де қарап, қай елдерді мысал ретінде келтіре аласыз? Америка құрама штаттары, Европаның барлық елдерінде, Австралияда, скандинавиялық елдерде, енді біздің көрші елдеріміздің өзі, мынау Өзбекистан дейміз, Қырғыз республикалар, олар да осы 11 жастан егіп отыр. Жаңа біз айттық, бұл тек қана жыныстық жолмен ғана емес, тұрмыстық жолмен де беріледі дедік. Ол қалай? Тұрмыстық жолмен дегеніміз, яғни қолдан қолға берілуі мүмкін. Құшақтасқан кезде, баланы енді анасы баласын сүйеді дейміз де, сондай с помощью поцелуев дейміз. Содан басқа енді жыныстық общественный жалпы осындай ылғалды жерлерде дедік. Одан басқа да тұрмыстық жолдан басқа берілетін жол дегеніміз, яғни мүмкін самозаражение дейміз. Өзі бір инфекция сол тұрса, адам өзін-өзі сол сақалын алып, қырып, немесе қыз балалар сондай қол өздерін одан арғартай депиляция, эпиляция дейміз, сонымен өзін-өзі арғартай жұқтыру мүмкін. Одан басқа жол анадан балаға босану кезінде, осы босану процесі кезінде осы жолдарымен, туу жолдары арқылы анадан балаға берілуі мүмкін. Бұл вертикальды дейміз. Сондықтан да 4 жол анықталған осы вирустың таралу жолдары. Егер бір адамнан жаңа адам папилломасы вирусы анықталса, оның қандай жолмен берілген анықтау мүмкін ба? Жаңа анадан балаға берілді ма, немесе бір жаңа қоғамдық орынға барған кезде жұқты ма, ол анықтала ма? Жоқ, енді ол қай жерде таралғанына байланысты жобалауға болады әрине. Егер де қолда болса, ол қолмен берілді деген сөз, тұрмыстық жолдармен бір мындай небір енді заттар арқылы берілген шығар. Жыныстық жолдарда болса, ол жыныстық жолдармен беріледі деген сөз ғой. Кілегейлі қабаттарда, ауыз қуыс, мынау ротоглотка дейміз, сол жердің де ауруларын қауітерсіз да қатерлі ісіктерді тудырады. Яғни ол осы кілегейлі жолдармен, с помощью поцелуев, сол енді сүйіскен, сонымен жолдармен да беріледі деген сөз. Жалпы бізде мынандай статистика бар ма? Қазақстанда жас өспірімдер осынша жастан бастап жыныстық қатынасқа түседі деген.
Мен айтып кетейін бұл сұрағыңызға. 2018 жылы осы бүкілодақтық денсаулық сақтау ұйымының қолдауымен бірге біздің елімізде жыныстық қатынасқа 15 жастағы жасөспірім қыздардың ішінде сауалнама жүргізілген. Сол сауалнама бойынша енді 5-6 жыл өтіп кетсе де біздің республикада енді 5-6 аймақ пилот болып алынды. Соның 30%-ына жуық қыздарымыз 15 жаста жыныстық қатынасқа түседі екені белгілі болды. 15 жасқа дейін ба, жоқ 15 жастағы оған дейінгі дерді тексерген жоқ. 15 жастан осы срез ғой, 15 жастағы қыздарды алып тексергенде сондай сауалнама жасалды. Ол ешкімге де енді барлығымызға белгілі осындай ақпарат. Енді жаңа вакцинаға қайта келейік. Вакцина қазірге дейін бүгін мысалға бізде 16 қазан. Қанша адамға, қанша қызға вакцина салынды? Бізде адам папиллома вирусына қарсы басталғаннан бастап күнделікті мониторинг жүргізіледі. Яғни қай өңірде қанша қыз бала вакцинацияланған туралы. Соған айта кетсек, бүгінгі күні бізде 36 мыңнан астам қыз баласы вакцинацияланды. Оның ішінде бізде жоспарлы түрде деп айттық, 11 жастағы қыздардың ішінде 22 мың қыз бала вакцинацияланды. Және де 12-13 жастағы қыздардың арасында бізде 14 мың қыз бала вакцинацияланып отыр. Жалпы қанша вакцина сатып алынды? Қандай вакцина? Бізде вакцинациялау сатып алу бойынша былтырғы жылдан бастап шаралар жүргізіліп жатыр. Мемлекет қаржысына бізде 9,7 миллиард ақша бөлінген болатын. Сол ақшаға бізде қыз балаларды вакцинациялауға 350 мың доза вакцинасы сатып алынды. 350 мың доза. Бұл бірінші дозасы ма, бірінші фазасы ма? Жоқ, бізде ол бірінші, екінші ма? Жоқ, бірінші, екінші фазасына вакцинациялауға 350 мыңға жуық. Сонда 175 мың қыз. 175 мың қыз баласына 11 жастағы қыз балаларын жоспарлаған болатынбыз. Сол қыз балаларды вакцинациялауға біз осы вакцинаның дозасын сатып алған болатынбыз. Енді 175 мың деп алсақ, қазір 35-36 мың деп отырсыз, салған вакцина. Бұл аз ба, көп па? Мысалға біз бастағалы 1,5 айдай уақыт болды. 1 айдан асты. Енді қарқынына келсек, бізде әр өңір өзінің дайындығына байланысты және де ата-аналардың жүгінуіне де байланысты ол сол баппен келе жатыр ақырындап. Біз оны не көп, не аз деп айта алмаймыз. Өйткені негізі басқа елдердің тәжірибесіне де қарасақ, бізде бірінші жылы вакцинациялау негізі көбінесе 50-70%-ға дейін қамтып отырады жоспарланған қыздардың арасында. Сол сияқты бізде күнделікті вакцинациялаудың бізде саны да көбейіп келе жатыр, өзіңіз көріп отырғандай. Ал ол вакцинаның сақталу мерзімі бар ма? Мысалға жаңа 50-70% салдырды дейік бірінші жылы. Ал бізде қалған вакцина қалады ғой, оны келесі жылға емес, 6 айдан кейін. Жоқ, бізде вакцинациялау бағана ең басында айтып кеткенде, бізде 2 этаптан тұрады. Яғни біріншісін қазір салдырса, қыздар келесі вакцинациялауды бізде 6 ай өткеннен кейін салдырады. Яғни сол вакцинацияны біз жоспарлап, соған шамалап алған болатынбыз. Және де бізде вакцинаның да сақтау шарттарын сақтаған кезде бізде вакцинаны сақтау мерзімі 3 жыл. Сондықтан да осы аралық келесі жылға жарамды болады. Демек, ол жағына мәселе болмайды. Ақпараттандыру, жаңа ата-анаға түсіндіру жұмыстары қалай жүріп жатыр, қалай жүруі керек. Мысалға мен бір шағын мысал келтіре кетейін. Дәл осы вакцинация басталатын кезде бізде денсаулық сақтау министрлігі статистика берді. Жатыр мойны обырынан күніне 2 әйел қайтыс болады деді. Яғни алдыда менің ойымша, жеке пікірім, бірден сондай ақпаратты берді. Онкология осындай түріне душар болуы мүмкін деген статистиканы берді де, ертеңі вакцинация басталады деп, келесі аптада сондай ақпарат пайда болды. Халықты алдын ала дайындау қалай жүру керек еді және қалай жүрді ойларыңызша? Биылғы осы шаралар, осы жолғы, өйткені бізде 2013 жылы пилот болды. Осыған қарағанда биылғы жылғы дайындығымыз да, шаралар да, ата-аналар тұрғысынан түсінушілік, мектептегі педагогтардың барлығының түсінушілігі да, ақпараттық жұмыстарда өте жоғары деңгейде жүргізіліп жатыр деп айтуға болады. Өйткені бұл мәселе дұрыс түсіну керек, бұл тек қана медицина қызметкерлерінің, медицина саласының ғана осы проблемасы болу дұрыс емес. Біздің жалпы шарамыз, ойымыз халыққа дұрыс түсіндіру, ол не үшін қажет екенін,
көп халық осы ол не ВПЧ деген не, АПТ деген не деп сұрайды. Өйткені халық ол ВПЧ дегенді білмейді, ал жатыр мойнының обыры қатер ісік дегенді біледі. Сондықтан да біз ол тек қана жатыр мойнының ғана обырын тудырып қоймайды. Соны дұрыс түсіндіруіміз керек. Бұл вирустың қазіргі кезде әлем бойынша 200-дей типі бар, түрі бар деген сөз. Соның ішінде 14 түріне жуық олар қатерлі ісік тудырады. Ал қалған түрлері, енді доброкачественный дейміз, қатерсіз аурулар. Бірақ та ол қатерсіз болғанмен де ол өте көп қолайсыз жағдайларға әкеліп соғуы мүмкін. Мысалы, мынау қолдың сүйелдері, жыныстық жолдарда әйелдердің болсын, ер адамдардың болсын, анда папилломатозный разрастание дейміз, ол қышу, ісіну, мындай дискомфорт әкеліп өте соғады. Одан басқа мынау, егер жыныстық жолмен берілді десек, мысалы, балалардың жаңағы тыныс алу ротоглотка дейміз, соның папилломасын тудырады. Яғни, сол кезде олар балалардың операцияға барып алып тастап жатады. Оның себебін не екенін өздері білмейді. Қайдан ісік пайда болды? Осы вирустың салдарынан деп атауға болады. Одан басқа да ер азаматтарымыздың жыныс мүшелерінің де қатерлі ісігін тудыратын осы вирус. Оны көбінесе ер азаматтарымыз түсінбейді. Мен кездесіп жүрген жерлерде бұл тек қана қыз-келіншектердің ауруы деп ойлайды. Ал басқа елдерде ер азаматтар, ер балаларға да вакцина салып жатыр. Қазіргі кезде біздің елімізде енді қазір сізге сұрақ туындайды, неге енді ер балаларға салмаймыз деп? Ой, арқата енді ол біртіндеп, Москва не сразу строилась, біртіндеп оған келеміз әрине. Одан басқа колоректальный дейміз, тікшектің қатерлі ісіктерін де тудыратын, өте көп тудыратын, бұл вирустың тудыратын аурулары. Біздің алып отырған мынау 4 валентті қазіргі Гардасил деген вакцинамыз, бұның 2 түрі жатыр обырына қарсы, осы көбінесе енді 80%-ға жуық 16-18 тип осы жатыр мойнына обырын тудырады десек, одан басқа да 2 тип бұның ішіне кіретін 6-11 деген. Ол жаңағы жиі кездесетін жыныс жолдарының да, оны қолмен да берілетін папилломатты ауруларға қарсы осы вирус. Сондықтан да бұл қатерлі емес ісіктердің де алдын алуға жасалып отырған жағдай. Соның бәрін біз түсіндіріп, мектепте ата-аналармен, мұғалімдермен, мектеп директорлерімен, мынау мешіттің қызметкерлерімен, менің өзім осы Астана қаласының жаңағы республикалық мешіт, мен Мәңгілік елдегі, сонда барып 120 қыз-келіншектермен кездестім, сөйлестім, түсіндірдім. Жалпы ата-аналармен қанша мектептерде кездестім. Жалпы түсінушілік, вирус вакцинаны алуға деген барлығының дұрыс қазіргі тұжырымы бәрі түсініп отыр. Әсіресе бұл ауруға шалдыққан, егерде осы семьяның ішінде бір өздерінің туыстары, жақындары осы ауруға шалдығып қайтыс болған жағдай, бұл семья өте бірінші, олар даже бізге айтады, біздің қызымыз 16-да 17-де салдырып беріңізші деген қанша сұрақтар туып отыр. Оған енді біздің мемлекетіміздің бюджеті кішкене шектеулі, барлық халыққа әлі де сала алмаймыз. Біздің мақсатымыз біріншілік алдын алу дейді, первичная профилактика, алдын алу. Жаңағы охват, жаңағы айтылып отырған қыздарымыздың ішінде еліміздің мақсаты 90%-ға жуық осы біріншілік алдын алуды жасасақ, онда бірнеше жылдан кейін осылай біз міндетті түрде айтамыз, көзіміз жетеді осы жатыр мойнының обырында басқа да қатерлі төмендеуіне әкеліп соғатынымызға ешқандай да күмәніміз жоқ. Өйткені осы 90%-ға жуық, оны мақсат 90% охват жасау, біріншілік алдын алу мен екіншілік алдын алу дегеніміз скрининг дейміз, оны 70% дейін скрининг жасауымыз керек. Үшіншілік жатыр мойнының алдын алу дегеніміз, мұндай эрозия дейміз, енді бір қатерсіз осы рактың алдын алу, алдындағы бір ауруларды егер кездестірсек, соны 90%-ға дейін емдесек,
сол кезде біз Қазақстан қазір екінші орында тұрса жатыр мойынның обырымен, соны осы үш этаптық алдын алу істесек, мен я уверена, бұл 8-ші орынға түсетініміз. Біздің Қазақстанда бұл жатыр мойнының обыры екінші орында алып отыр жас қыз келіншектер арасында. Ал бірінші орында? Это сүт бездерінің. Енді жаңа сұрақ туындайды. Ата-аналар жақсы қабылдап жатыр деп. Сіз 36 мың қыз балаға салды деп айттыңыз. Өңірлер бөлінісінде қандай? Қай өңір белсенді болып отыр қазір? Өңірлер бөлінісінде жаңағы мен сұраққа толықтыра кетейін бастапқыда. Бізде сіз айтып жатырсыз, жаңа міне осы вакцинациялау туралы, жатыр мойны обыры туралы естідік, сосын вакцинациялау туралы айтып кеттіңіздер деп. Ол бізде жұмыс былтырдан бері басталған болатын. Біз ең бастапқыда медициналық қызметкерлерді оқытудан бастадық, дүниежүзілік тәжірибені қолдана отырып, шетелдерден мамандарды тарта отырып, бізде көптеген семинарлар өткізілді медициналық қызметкерлерге. Сонымен қатар үлкен дөңгелек үстелдер өткізді. Бізде басқа оқу ағарту министрлігін шақырта отырып, және де басқа да министрліктердің басын қоса отырып, көптеген осындай іс-шаралар өткізілген болатын. Сонымен қатар бізде ата-аналармен де үлкен іс-шаралар өткізіледі. Күнделікті, мысалға, мектептерде бізде ата-аналар жиналысында медициналық қызметкерлерді шақыра отырып, осы жәнегі неліктен біз адам папиллома вирусына қарсы егеміз, оның жатыр мойны обырымен қандай байланысы бар деген сұрақтардың бәріне жауап беріп, сондықтан да бізде ата-аналардың сұранысы көбейіп жатыр деген ойдамын. Және де ата-аналарға бізде егу.kz деген сайт бар. Барлық бізде вакцинациялау бойынша ақпарат сол сайтта салынған. Сол жерден сіздер балалардың барлық вакцинасы туралы ақпарат ала аласыздар. Және де жатыр мойны обырына бізде бөлек бір блок бар, сол жерде толық ақпарат бар. Мифы деп жатамыз ғой, аңыздар бар, мысалға жатыр мойны обырына адам папиллома вирусына қарсы вакцинациялауса қыздар бедеулікке алып келеді деген, соны бізде теріске шығаратын ақпараттар, көптеген дәлелді түрде ақпараттар салынған. Сондай ақпараттар бар. Және де 7701 деген бізде кол орталық бар. Солған да ата-аналар хабарласып, өзінің кез келген сұрақтарын да қойып, сол жақтан жауаптарын ала алады. Және де сіз айта кеттіңіз, өңірлер бөлінісінде мониторингке сәйкес бізде әр өңір әр кезде басталды, өзінің дайындығына сәйкес, оқытуына сәйкес, вакцинаның түскеніне байланысты. Сондықтан бізде қазіргі күні Түркістан облыстарында, Шымкент қалаларында, Қарағанды облысында, Алматы, Астана қалаларында жақсы жүргізіліп жатыр. Бірақ басқа да өңірлердің барлығында бізде күннен күнге жақсарып келе жатыр. Жаңа колл-центрға қанша адам хабарласты осы қыркүйектен бері? Менде ондай ақпарат жоқ, бірақ мен сізге жазбаша түрде келешекте беремін. Одан кейін біз жаңағы қайтып келейікші, 14 түрі, 200-ден астам түрінің 14 түрі жатыр мойны обырын алып келеді деп. Тек қана жатыр обыры емес, қатерлі іске алып келеді. Ол қай түрлері есіңізде болса, сол 14 түрінің? Енді оны 16, 18, 58, 56 деген, Ең қауіпті түрлері, жиі кездесетін. Бізде вакцинаны сатып алу 1 жыл бұрын басталды деп отырсыз. Яғни жаңа дайындық, біз семинар өткіздік, мамандарды даярладық деп. Неге ақш-тың осы 4 АПВ-ның, яғни адам папилломасы вирусының 4 типіне қарсы вакцина таңдалды? Мысалға, менің білуімше, мен қате айтсам түсесеңіз болады, ақш-та 9 түріне қарсы вакцинаны қолданады. Неге біз бірден жаңа 9 түріне қарсы вакцинаны сатып алмай, неге біз 4 түріне қарсын сатып алып отырмыз? 9-7 миллиард теңгеге. Негізі, жаңағы сұрағыңыз дұрыс. Негізі бізде Қазақстан Республикасында негізі вакцинаның 4 түрі тіркелген. Олар бізде жаңағы ақш мемлекетінің 4 валентті вакцинасы, 9 валентті вакцинасы. Сонымен қатар бізде 2 валенттік вакцина бар Бельгияның, және де Қытай Халық Республикасының вакцинасы бар тоже. Неге 4 валентті? Ол бізде әр ел сол дүниежүзілік тәжірибеге де қатты сүйенеміз ғой, негізі барлық сол жерден ақпаратты алып, әр елдің қалай жүргізілген туралы, сол жерлерде бізде көптеген ел сол 4 валенттік вакцинациялаудан бастаған. 4 валенттік вакцинацияның ішінде жәнегі 16-18 типтерге қарсы бізде не бар? Защита
шығар? Қорғау бар. Яғни бізде 9 валентті вакцинада сол кеңейтілген қорғау болып саналады. Бізде адам папиллома вирусына қарсы 9 түрінен қорғайды. Және де ол экономикалық тұрғыға да байланысты. Бізде 9 валенттік вакцина, соответственно, дороже, чем 4-валентный. Ол бағасы бойынша бізде ақпарат менде қазіргі уақытта қолымда жоқ. Негізінде соған сүйене келе, және де сол басқа елдерінде опытына қатысты біз осы 4-валенттік вакцинаны таңдадық. Бұл 4-валенттік вакцинаны таңдау бізде сол жаңағы ұлттық комиссия бар дедім ғой, иммундау жөніндегі, сол иммундау комиссия отырысына шығарып, сол жерде таңдалған болатын. Және де 9 валентті вакцинаға енді келешекте экономикалық тұрғыда бұл бізге доступны болады ғой, сол қолжетімді болған кезде, сол кезде көшеміз. Демек, мында тұжырым жасауға болады ғой, бұл жерде министрлік бізде қаржылық жағдайға байланысты 9 валент емес, 4 валентті вакцинаны алып отыр. Қаржылыққа байланысты деп айтуға болмайды, жаңа айтып отырмыз ғой, 4 валенттік вакцинаны уже 15 жылдан бері, қанша жылдан бері салып келе жатқан елдің тәжірибесіне байланысты. 4 түрлі вакцинаның 4 валентті 4 түрі бар, ал 9 валентті бірақ түрі бар. Оның қатты үлкен әлі тәжірибесі жоқ 10-15 жылдай. Сондықтан да енді бірінші осы 4 валенттіні бастайық, көрейік, содан кейін ары қартай көре жатармыз. Одан кейін осы жағдайға байланысты алдында мен комитеттен барып сұраған кезде біз негізі уақыт жағынан үлгермей қалдық деп айтқан болатын. Яғни 9 валентті вакцинаны алу ол өте ұзақ уақытқа созылады деді. Ол сатып алуда ұзақ уақыт. Елдер ол вакциналарды алу үшін бірнеше жыл бұрын бізде кезекке тұрады. Оның сатып алудың өзінің нелері бар. Неге Қазақстан кезекке тұрмады? Неге онда асығыстық жасады? Жоқ, асығыстық жасаған емес. Біз осы 4 валентті вакцинаны қолдана отырып та бізде жаңағы айтып жатырмыз ғой, жатыр мойны обырының алдын алуға үлкен де бір себеп болады. Яғни ақш деп жатырмыз, жаңағы Австралия елдерінде сол 4 валентті вакцинаны қолдана отырып, мысалға олар бірнеше жылдан кейін де зерттеулер жүргізіледі ғой, вакцина қалай әсер етеді соған сәйкес, мысалға оларда адам папиллома вирусының таралуы бізде 90%-ға дейін төмендеген. Яғни ол адам папиллома вирусының таралуы төмендегені келешекте жатыр мойын обырында төмендеуіне әкеледі. Әсер етеді. Біз асығыстық жасаған жоқпыз. Біз 15 жылдай қалып қойдық. 2013 жылы бастағанда, бүгінгі күні 2024 жылы әлде қайда бұл аурудың алдын алуға болушы еді. Бұл аурудан қайтыс болып жатқан қыз-келіншектеріміздің да немесе басқа ауру осы вирус тудыратын қателіктерден әлде қайда төмендетуші едік. Менің ол кезде айтқым келгені, біз неге 2 жыл ертерек бастамадық деген нәрсе ғой. Жақсы, жаңа онкологиялық ауруларға келсек, бірінші орында сүт безі. Жалпы біз онкологиялық аурулардың қыз-келіншектердің жас 25-45 осында нағыз енді өмір сүріп, бала туатын, қызық қуаныш көретін кездері ғой. Осы қыз-келіншектердің арасында бірінші орында кездесетін сүт бездерінің осы қатерлі ісігі десек, екінші орында жатыр мойнының осы қатерлі ісігі. Жылына қанша адамнан анықталып жатыр? Бізде жыл сайын 1900 жаңа жағдай тіркеледі жатыр мойны обырының. Бұл инфекциядан 600 әйелдей жыл сайын қайтыс болады. Яғни бір күндікке шақсақ, ол бір күнде бізде 2 әйел қайтыс болады жатыр мойны обырының. Жалпы скрининг қалай жүргізіледі әйелдердің арасында? Осының алдын алу емес, ертерек анықтау дейікші? Енді осы күнімізге дейін, биылғы жылымызға дейін біздің елімізде тек қана екіншілік алдын алу, вторичная профилактика дейміз да, жатыр мойнының қатерлі ісігін бұл скрининг жүргізілу тағайындалған, осы жүргізіліп келе жатқан. Яғни 30-ға толған қыз-келіншектеріміз сол 4 жылда бір рет жатыр мойнының осы қатерлі ісігіне онкологиялық, цитологиялық анализ тапсыратын. Егер де ол кезде бір күмән болса,
немесе атипиялық емес клеткалар болып жатса, оны әйелді шақырып алып, ары қаратай тағы да толығырақ тексеріп, осы вирус папиллома, адам папиллома вирусы бар ма жоқ па екенін анықтайды. Өйткені айтып кететін жалпы ең басты айтып кететін жағдай бұл дүние жүзінде жатыр мойнының обыры – это единственный рак, где есть причина, определена причина, именно осы адам папиллома вирусы себебі екені анықталған. Басқа ешқандай да осы қатерлі ісіктердің себебі анықталмаған. Сондықтан да осы анықталғандықтан, егер бір клеткада өзгеріс болса, міндетті түрде адам папиллома вирусына тексеріледі. Ары қаратай кольпоскопия дейміз, микроскоптың көмегімен қаралынады. Содан кейін керек қажет болса гистологиялық анализ алынады. Сол кезде бір өзгеріс болса, міндетті түрде емдейді. Яғни емдеу дегеніміз жатыр мойнының эксцизия кесіп алып тастау, осы бұзылған, осы өзгерістері бар жерді. Сол кезде осы әйелдеріміз кейбірде жатыр мойнын толық алып тастау, кейбірде ол мұндай бірінші нулевой стадия анықталып жатса, мүмкін жатырдың толық өзінде алып тастау болады, оның орналасуына байланысты. Міне сол кезде барып бұл әйеліміз ары қаратай жүкті бола алмайды, бала туа алмайды. Сондықтан халықтың ішіндегі мүлде дұрыс емес пікір, мынау вакцина бедеулікке алып келеді емес. Сондай пікір бар, Егер ауырып қалса, біз қыздарымыз обыр болмай қойсын, қатерлі ісік болмай қойсын, қатерлі ісіктің алдындағы предраковый дейміз, ауруға шалдыққан кездің өзінде жатырдан, жатыр мойнын алып тастауы мүмкін. Вот сол кезде нағыз бедеулік болады. Бізде қаншалықты жиі адамдар өздері жүгініп тексеріледі? Енді ол әр аймаққа байланысты, әйелдің өзінің ақпараттық сауаттылығына байланысты. Қазіргі соңғы кезде енді біз Астана қаласы бойынша мен айтайын, Астана қаласында әрине бұл жас қала, интеллигенция көп, сондықтан да бізде чекап дейміз, тексерілуге келіп жатқан, мен сыйғатқан Экомед клиникасына күніне 2 ем құрғанда осы қыздарымыз келіп анализге тексеріледі. Бұл өте қуанышты жағдай бұрынға қарағанда енді. Ал жалпы Қазақстан бойынша, мысалға біз білеміз, арнаулы бір күнде тегін скрининг деген бір акция түрінде ұйымдастырылатындар бар. Ол жылына қанша рет ұйымдастырылады, жалпы қалай өтеді? Скрининг дегеніміз, ол жаңа айтып отырғанда, ол да планы, жоспарлы, ол бүгін ғана скрининг болады, акция келіңдер емес, ол скрининг деген толық тегін ғой. Әйелдің қай уақыты болады, сол уақытта. Бірақ та бұл скринингқа толық жасы келген әйелдерді міндетті түрде осы участковый медсестра звондап, шақырып, келіседі. Бүгін келесі бе, ертең келесі бе. Өйткені әрбір емханада осындай скрининговый кабинеттер арнайы ашылған. Ол жердегі медсестралардың жұмысы тек қана осы скринингті жүргізу. Сондықтан да олардың жоспары бар, олардың жастары анықталған, қай жастар, қай әйел шақыру керек, телефондар. Менің өзіме звондап, сіздің уақытыңыз келді, сіз биыл өтуіңіз керек, қай уақытта қолыңыз бос болады деп шақырады. Біз бәріміз өзіміз дәрігер болсақ та, бізде барып содан өтеміз. Мынандай статистика бар ма? Негізі көп жағдайда осы әйелдер жаңа ауру асқынған кезде барады. Жалпы қаншалықты жиі кездеседі әйелдер кеш жүгініп? Шынымен қайтыс болу деңгейі? Өте жақсы сұрақ қойып отырсыз. Неліктен? Өйткені айтып кететін жағдай жатыр мойнының обыры бессимптомна. Яғни оның ауру сезімі бір ондай болмайды. Көп негізінен осы қатерлі ісіктердің өкінішке орай, оның бастапқы сатыларында біз аз анықтаймыз. Өйткені ол әйелдерге ешқандай да бір сезім тудырмайды. Ауырсыну болмайды, шағымы болмайды. Енді ең бір басты шағым кішкене ойланатын жағдай, яғни бұл мына контактные выделение дейміз, яғни бір жыныстық қатынас болған кезде кейін қанның болуы, қан көрінуі, алғашқы белгілері, немесе оны тек қана гинеколог дәрігер гинекологиялық тексеріс жасаған кезде көзімен көреді. Ал ол гинекологиялық тексеріске келмесе, әрине оны енді пропускай
кеш анықтаймыз, иә. Сондықтан да вот біздің әйелдеріміз шағымы қан кетіп жатқан кезде, ауырып жатқан кезде, сол кезде келеді, яғни ол 3-ші, 4-ші соңғы стадиялар деп аталамыз. Егер ол тексерістен өтпесе, скринингтерге бармаса, ондай да әйелдеріміз өкінішке орай бар ғой қазіргі кезде. 3-ші, 4-ші дәреже анықталған жағдайда әрі қарай жалпы қанша уақыт өмір 5 сүреді? жылдық енді өмір сүру көрсеткіші оларда өте төмен. 5 жылдан аз өмір сүреді демек. Иә. Бізде жаңа жылына күніне 2 адам деп жатырмыз ғой. Соның статистикасы бар ма, сіздер жалпы жүргізесіздер ма? Оның ішінде осы 3-ші немесе 4-ші стадия деңгейде келіп қайтыс болғандар осынша? Ол статистикасы бар. Негізінен бізде басым бөлігі қандай? Алматының онкология, радиология институты бар. Соның статистикасы қажет болса, бізге берейік. Жақсы. Жаңа ер балалар туралы сұрайын дедім ғой. Жалпы біз айтып жатырмыз, тек қана әйелдердің ауруы емес, ер адамдардың да ауруын тудырады деп. Ер адамдарға, ұл балаларға вакцина салу шамамен қашан басталуы мүмкін? Шамамен болсын. Бізде жаңа айтып кеткендей, адам папилломавирусына қарсы вакцинациялаудың ең бірден бір мақсаты ол бізде жатыр мойны обырдың алдын алу болып саналады. Және де қыз балаларымызды біз сол 90% вакцинациялаумен қамтысақ, бізде негізі коллективті иммунитет пайда болады. Сонымен біз ер балаларымызды басқа да сол адам папилломавирусы тудыратын аурулардан қорғай аламыз. Бірақ келешекте басқа елдер сияқты бізде көп елдер бастапқыда бастағанда сол қыз балалардан бастап, келешекте ер балаларды егуді бастаған. Сол сияқты бізде енді сол экономикалық тұрғыда бізге тиімді болған кезде, және де басқа да осы қыз балаларымызды ең бірінші қамтып болғасын, бізде сол ер балаларды вакцинациялауды қарастырамыз. Жаңа халықаралық тәжірибе деп жатырмыз ғой, біз қараған елдер деп. Сол елдерде осының аралығы қанша уақыт екен? Жалпы бірінші қыздарға вакцина салып, ұлдарға вакцина салудың аралығы? Бұның, наверное, ара қашықтығы деп айтпай қойып, біздің елімізде мынау жалпы енді аурулар деген көп қой. Халыққа ең маңызды деген жалпы министрліктің енді өзінің жоспары болады. Қандай ең бірінші алдын мақсат өлім индексін көрсеткішін төмендету. Сонда қай салдардан көп өлім болып отыр. Соны енді мынау дегенде екінші орында осы жас қыздарымыз жатыр мойнынан қайтыс болып отырғандықтан бұл қыз балаларға вакцина салу шешілген. Ол балалардың ішінде осы қатерлі ісіктің қаншалық таралған десек, бұл өте аз таралған. Өте аз пайыз, сондықтан да биылғы осы алдымыздағы 5 жылдықта бұны қарастырады деп ойламаймын. Өйткені бұдан басқа да бізде қажетті маңызды стратегиялық шаралар, іс-шаралар өте көп. Ал жалпы осы аурудан қайтыс болып жатқан жаңа жатыр мойны обырынан орташа жасы қанша әйелдердің? Жатыр мойнынан ауруға, жатыр мойнының қатерлі ісігіне ауруына шалдығатын жастар бұл 40-45 шамасындағы 50 осы аралықтағы әйелдер. Яғни алып қарағанда өте жас деп айтамыз. Сондықтан да осы аралықтағы 40 пен 50 аралығындағы қыз-келіншектеріміздің арасында кездеседі жиірек. Мысалы, мен 25 жастамын, 26 жастамын. Мен бұл вакцинаны салдырғым келеді. Жаңа адам папилломасы вирусына қарсы, енді мен осы тақырыпты жазып жүрген соң, біраз мамандардың пікірін білген соң, салдырғым келеді. Бірақ дәл қазір бұл меніңше, білуімше қолжетімсіз ақылы түрде салдыруға. Жалпы қашан бұл қолжетімді болуы мүмкін, жалпы қолжетімді бола ма? Министрлік осы тарапынан бір қандай да бір шаралар ұйымдастыра ма? Айта кету керек, ақылы медициналық кабинеттер өздері вакциналарды алып келе алады мемлекетке, бірақ бұл вакцина міндетті түрде біздің елімізде тіркелген болуы керек. Және де бізде министрлік ақылы медициналық кабинеттерде вакцинаның болуы туралы не курирует вопрос доступности именно вакцин в медицинских кабинетах. Енді мен қазақшасын кішкене аударамай тұрмын. Бірақ егерде ақылы түрде медициналық кабинеттерде болған жағдайда міндетті түрде сіз барып
ала аласыз. Бірақ оған министрлік ешқандай араласпайды, араласуға жалпы құзыретіне кірмейді. Енді министрлік осынша вакцина болсын, болмасын деген оларға ешқандай не қоя алмайды. Жеткізуге де ешқандай көмек көрсетпейді. Шектеу қоя алмайды оларға. Иә. Ал бір ата-аналардың пікірін көрдім. Қызы 14 жаста, вакцина салдырғым келеді дейді. Қызыма 14 жаста. Сіз министрліктің тізімі бойынша ол кісі ішіне кіре алмайды. Яғни 13 жастан ары қарай асып кеткен. Бұндай жағдайда не істеуге болады? Бұндай жағдайда енді сол ақылы медициналық кабинеттер вакцина ұсынған жағдайда сол жерден ақылы түрде алады. Өйткені қазіргі кезде біздің мемлекетімізде осы 3 жас тобына ғана салынып жатыр. Жалпы маман ретінде ата-аналарға немесе осы видеоны көруі мүмкін, көретін жас қыздарға не айтасыз? Бұл вакцина жаңа қысқа бір-екі сөзбен түйіндейтін болсақ, не үшін керек? Енді қазір біздің елімізде керемет жағдай туындап отыр, біздің мемлекет тұрғысынан тегін алуға осы көмек жасап отыр. Егер бір обырдың себебі белгілі болса, оған вакцина бар екені дәлелденген болса, көптеген елдер оны алып отырса, біздің елімізде ол тегін жасалып отырса, неліктен біз оған қарсы болуымыз керек? Мен сол түсінбеймін. Егер менің өзімнің қызым бар, 10% болсын, 20% болсын, егер білетін болсам, мен бір аурудан қызымды сақтаудың жағдайым болса, неге осы пайызды қолданбасқа? Сондықтан да менің әрине ата-аналарға айтатыным, біздің болашағымыз, біздің балаларымыз, болашақ балаларымыздың денсаулығы жақсы болсын, олардың тек қана енді жақсы өмір сүрсін дейміз, біз качественный дейміз. Қазіргі біздің мақсатымыз тек қана өмір сүру емес, олардың жасының болашақтағы қазіргі енді өмір сүріп жатқан халқымыздың жасын ұзатып, 60-қа дейін емес, 70-ке дейін емес, 100-ге дейін енді шамамен айтқанда өмір сүрсін. Сонымен бірге ол жай ғана өмір сүрмес, ол качественный, яғни сапалы өмір сүрсін. Сапалы өмір дегеніміз ол дені сау, ауырмасын. Яғни егер мен бір онкологиялық ауруға шалдыққан әйелмен жарты сағат сөйлескен кезде өзің де оның мұңына, оның ауруына, оның жағдайына әбден бірге күйзеліске ұшырайсың. Өйткені оларда бақыт та жоқ, осы өмірдің мәні де жоқ, жолдастарымен бірге қарым қатынасы да жоқ, даже кейбір уақыттарда жолдастары тастап та кетеді, балаларымен бірге өз проблемасымен бірге өздері қалып қояды. Сондықтан да оны ойлау керек, оны болашақта біздің балаларымыз ондай күйзеліске ұшырамасын деген ата-ана міндетті түрде өзінің келісімін беріп, осы вакцинаға міндетті түрде салдыру керек, осы возможности, осы қолдану керек деп ойлаймын. Мынандай сұрақ туындайды. Бір адамнан жаңа 200-ге тарта түрі бар дедік қой. Сіз маман ретінде пікіріңізді біліп алсақ, анықталды дейік. Ол жаңа 16 мен 18 емес, басқа бір түрі анықталды дейік. Бірінші әрекет не болу керек? Жалпы сіз айтып отырғаныңыз вакцина алған әйелдерде ме или алмаған? Алмаған. Ол 14 канцерогенный тип дейміз түрі анықталады. Бізде әрбір лаборатория зертханаларда анықталады. Оның қай түрі анықталса да, 16 болсын, 18 болсын, басқа түрі болсын, ол міндетті түрде акушер-гинеколог дәрігерге барып, әрі қартай жаңағы толық тексерістен өтеді. Одан кейін не істейді? Егер де ол енді ВПЧ бар екен, онкологиялық клетка если бар екен, онда әрі қартай кольпоскопия жасайды да, ол жерден гистологиялық материал биопсия алады, бәрі жақсы десе, 1 жылда 1 рет қаралып отырады. Ал егер ВПЧ-сі бар екен, онкологиялық клеткалар жоқ екен цитологияда, онда кольпоскопия жасайды да, онда 2 жылда 1 рет енді тағы олай солай тексерістен өтіп отырады. Өйткені ВПЧ-сі бар әйелдер 100% ауырады деген сөз емес. ВПЧ-сі бар әйелдерді әрі қартай тексерістен қарап отырып, егер бір өзгеріс болып жатса, кішкене, онда міндетті түрде емдеп алдын алу шарасы жүргізіледі. Бұл инфекция, жаңа вирус табылған адам вакцина салдыра ала ма? Бұл сұраққа сіз жауап бере аласыз ба? Вакцинациялаудың алдында бізде ешқандай тексеру жүргізілмейді. Егер де адам сол вирус бар болған жағдайда да, ол басқа жұқпаған
жоқ вирустардың типтерінен қорғайды. Қандай жағдайда бұл вакцинаны салдыруға болмайды? Вакцинаны салдыруға болмайтын жағдайлар қарастырылған, әрине де басқа вакцина секілді. Ол бізде егер де сол вакцинаның компоненті болады ғой ішінде, соған аллергиялық реакциялар болса, немесе аллергиясы болса, сол жағдайда салынбайды. Сонымен қатар бізде ол жаңа айтып кеткенде 9 жасқа дейінгі қыз балаларға салынбайды. Сонымен қатар егер де адамда температурасы болып тұрса, жөтел болып тұрса, вакцинация кейінге шегеріліп, толық жазылғаннан кейін сол кезде салынады. Қандай белгілер болуы мүмкін бұл вакцинаны салғаннан кейін? Ауырсыну секілді? Вакцинаны салғаннан кейін көптеген вакциналар секілді күтілетін реакциялар деп айтамыз. Бізде сондай реакциялар қарастырылған. Ол бізде салған жердің қызаруы, ісінуі, температураның жоғарылуы, ауырсынуы болуы мүмкін. Бірақ бұл симптомдар бізде өздігінен 1-5 күн ішінде өздігінен жойылады. 2013 жыл жаңа пилоттық жоба ретінде енгізілгеннен кейінгі статистика бар ма? Сол кезде қанша адамға салынды? Оның ішінде қаншасы қазір жаңа отбасы құрып, балалы болып отыр деген? Бізде 2013 жылы 17 мыңнан астам қызға салынған болатын. Оның ішінде бүгінгі күні шыны керек, көптеген қыздар өзінің отбасын құрып, балалы болды. Бұл бізде вакцинаның ешқандай репродукцияға әсер етпейтіндігінің бірден-бір дәлелді болып саналады. Өйткені қазіргі күні ол қыздармен интервью да алып жатыр, мысалға, сіз сол кезде салдырдыңыз, қазіргі жағдайыңыз қалай деген сияқты. Сол қыздардың интервьюлары да бар. Сол бізде вакцинаның қауіпсіздігі жайында бізге дәлел болып келеді, және де вакцинаның тиімділігі жайында дәлел ұсынады. Ондай көп, Жақсы, ендеше Жанерке ханым, Мәдина ханым бүгін уақыт бөліп студиямызға келіп осы жалпы мен үшін бұл тақырыпта қызық, адам папилломасы вирусы, қазақстандықтардың денсаулығы. Бүгін ақпарат бергендеріңіз үшін сіздерге көп рахмет. Ал құрметті көрермен, бүгін бізде студиямызда қонақта денсаулық сақтау министрлігі санитариялық эпидемиологиялық бақылау комитетінің бас сарапшысы Мәдина Орыспаева ханым болды, және акушер-гинеколог Жанерке Әжетова ханым болды. Сіздерге көп рахмет. Ал бұл сұхбаттың жазбаша нұсқасын Халық үні сайтынан оқи аласыздар.